солтүстік Қазақстан облысында тасыған су бірқатар елді мекендерге жолды бөгеді. Өңірлердегі жолдардың жағдайы туралы Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет айтып береді. Армысыз, студиямызға қош келдіңіз. Жолдардағы жағдай жайында айтып берсеңіз. Қайырлы күн. Бүгін күні сағат 9-дағы жағдай бойынша келетін болсақ, елімізде 4 облыста, яғни Ақмола, солтүстік Қазақстан, Атырау, Қостанай облысында 8 жол жүру учаскесінде су алу фактісі тіркелді. Оның жалпы ұзындығы 3-6 шақырымды құрайды. Ал еліміздің 6 облысында Ақмола, Атырау, Ақтөбе, Қостанай, Маңғыстау, солтүстік Қазақстан облыстарының 14 автомобиль жолдарында бүгінгі күні жол қозғалысына шектеу қойылды. Яғни бұның басты себебі еріген қар суының салдарынан көп жолдарды енді жабылды ғой бізде қазір. Сондықтан қазір шектеу қойылып отыр. Енді оған қарамастан да Қазавтожол мекемесінің мамандары барынша суды алдын алу бойынша қай жерде жолдарды су алып жатыр, солардың бөгендер қойып, инертті материалдарды қойып, қайта мынау ішкі және сыртқы қозғалыстарды қалыпқа келтіруде. Бүгін күні біз атап өткіміз келеді, мынау Атырау облысында орын алған өте үлкен төтенше жағдайға қатысты Қазавтожол мекемесі қазір 117 техниканы жіберді. Бұл өте үлкен арнайы техникалар, сонағы экскаваторы бар, тралы бар, грейдері бар. Олар бүгін күні мынау Атырау облысына қауіптеніп тұрған жағдайда жұмыс атқаруда. Бұдан бөлек қосымша тағы да 66 техниканы жұмылдырып жатырмыз. Жалпы енді 200-ге жуық техника осы батыс өңірге барып, осы бізде мына су тасқынына қатысты түгелімен жұмыс атқаратын болады. Жақсы. Алты аймақта қазір жолдар жабылды, тағысын басқа осы жолға қатысты жағдайлар болып жатыр. Бірақ дегенмен нақты қай өңірде қазір жағдай күрделі болып тұр? Ең күрделі жағдай. Ең күрделі жағдай енді өздеріңіз білесіздер, бұл батыс Қазақстан, Атырау облысы. Қазір енді қардың тез еруі бұл шығыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан, Қостанай облысында өте үлкен андай қауіпті аймақта. Бүгін күні біз Қазавтожол мекемесі түгелімен су алу маусымына дайын қажетті инертті материалдармен, жаңағы қапқа салынған құмдар бар, бізде жол белгілеушілері бар, солардың бәрін дайындап әзірлеп қай жерде су алып жатыр, сол жерге де төсеп жатырмыз. Яғни бүгін күні осы аймақтарда біз барынша бақылауды күшейттік. Қазір өзен көлдерде тәулік бойы бақылауға алынды. Кейбір көпірлер бар, мысалға судың деңгейін біз бақылап отырамыз, қанша метрге өсті. Міне осындай бүгін күні шараларды біз алдын алып жатырмыз. Енді еліміздегі ең күрделі жағдай батыста деп отырсыз, қанша километр жол бүлінгені қазір нақтыланды ма, және оны қалпына келтіру жұмыстары қашан басталады? Енді бірінші кезекте бүгін күні мынау бүлінген жолдар, бүлінген көпірлерді біз қайта тез қалпына келтіріп жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер, мынау Ақтөбе облысында Ырғыз өзені арқылы өтетін көпір осыдан 1,5 апта бұрын су шайып кетіп, оны бір тәуліктің ішінде қалыпқа келтірдік. Бұдан бөлек мынау солтүстік Қазақстан Павлодар облысында өте үлкен тас жолды өзіміз қолдан бұзып, яғни судың арнасын елді мекенге өткізбес үшін басқа бағытқа бұрдық та сол жолдарды қалыпқа келтірдік. Қазір қозғалыс жүріп жатыр. Енді бүгінгі күні нақты қанша жол бұзылды, жолға қаншалықты шығын келді, бұл яғни осы қазір тасқын су маусымы қалай аяқталады, сол кезде біз анықтап шығарып хабарлайтын боламыз. Жақсы. Енді барлығы бізде енді мынау жол шайып кеткеннің өзінде де оны қалыпқа келтіреміз, бірақ толық қалыпқа келмейді ғой жаңағы. Сондықтан асфальт төсеуі кейін қайтып жаңағы толықтай жүргізу үшін ол белгілі бір уақыт керек. Одан кейін мына күннің жылынуы, жердің кебуі қажет болады. Жалпы дәл қазіргі таңда, мәселен өзім білетін, Ақтөбе облысы Ойыл ауданында қираған көпір бар, жол бар, басқа жөнделіп жатыр. Енді Қазавтожол ертең тағы да жөндеу жұмыстарын жүргізе ме? Себебі бұл сіздердің жасап жатқандарыңыз қазір уақытша деп санауға бола ма, әлде бұл бір жола нақтылап істеп жатыр ма? Сұрағыңыз түсінікті. Енді қазіргі таңда бірінші кезекте мынау
шайып кеткен жолдарды қалыпқа келтіреді. Келтір жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді барлық болғаннан кейін ол жол толықтай жөндеуден өту керек қой. Сондықтан ол жұмыстарды өтеді. Енді Қазавтожол мекемесі бізде мынау республикалық және халықаралық жолдарға қатысты жауап береді. Мынау аудандағы, облыстағы оған өзі жергілікті мемлекеттік органдар жауап. Сондықтан бүгінгі күні осы су салдарынан зардап шеккен жолдар әрине қайта жөндеуден өтіп, қайта жаңартылып, ол қалыпқа келетін болады. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, біз тек қана республикалық маңызды автожолдарға жауап береміз деп. Бірақ аймақпен қазір байланыс үзілмеу үшін сіз әкімдіктермен жергілікті, олар сіздерден көмек сұраған жоқ па? Осы елді мекенмен қатынасты үзбеу үшін автожолдарды тезірек қалпына келтіру үшін. Әрине, Қазавтожол мекемесіне тиесілі облыстық филиалдары бар, бұдан бөлек Қазавтожол сервис мекемелері бар, олардан аудандық облыстық жолдарды бақылау жүргізеді, жаңағы керек кезде жаңағы көмектерін береді. Бүгінгі күні мынау елімізде осындай жағдай орын алғаннан кейін барлығымыз жұмылып осы жұмыстарды бірге атқарудамыз. Мынау кеше Қостанай облыстарында Қазавтожол мекемесінің мамандары жергілікті халықпен шығып құм жинап мынау тобылдың бойын кәдімгідей алдын алып жатыр судан. Яғни барлығымызға енді бұл сынақ ортақ болғаннан кейін жұмыс атқарылуда. Жалпы техникада, адам күшіде сіздерде қазір жеткілікті деп айтамыз? Енді барынша біз мүмкіндігінше жеткізіп жатырмыз. Енді сондықтан да техника енді толыққанды өзіңіз білесіз жете бермейді. Неге десеңіз, су алып жатқан аймақтар бар. Кейбір бізде учаскелерде бүгінгі жол салыну жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бірақ соған қарамастан да мынау учаскелерді салып жатқан мердігер компанияларда да оларда өздері де атсалысып шынында осындай жұмыстарға кірісуде. Сәкен мырза, енді мемлекет басшысы айтты ғой, бұндай алапат тасқын 80 жыл бұрын болған деп. Енді бұл тек қана төтенше жағдайларға ғана емес, мысалы Қазавтожол бар, жалпы барлық саланың мамандарына сын болды, тәжірибеде болды. Енді келесі жылы, мәселен, Қазавтожол биыл нені ескеріп жатыр? Келесі жылы осындай жағдай бола қалған жағдайда біз нені техниканы қалай реттейміз, қол күшін қалай жұмылдырамыз деген сияқты жоспарларыңыз бар ма? Енді бірінші кезекте біз жыл сайын осы су алу қаупі маусымына дайындық жүргіземіз. Қажетті техника мен жаңағы инертті материалдармен жасақталады. Енді көп нәрсе енді ол жолға қатысты емес, ол көп нәрсені облыс әкімдіктері қаншалықты осы төтенше жағдайды алдын алады. Біз енді жолға жауап бергеннен кейін жолды барынша қорғауға тырысамыз. Кейбір жолдарда мысалға біз бір ұңғылы, екі ұңғылы тюбекті нелерді, құбырларды орнатамыз, су астынан өтіп кету үшін. Бүгінгі күні де биылда да мысалға осы қателеспесем 100-ге жуық Қазақстан жолдары бойынша осы құбырлар орнатылады. Бұның барлығы әрине мынау су жолды шайып кетпес үшін сол арнасымен кете береді. Енді біз жыл сайын жұмыстарымызды атқара береміз. Енді барлығы енді тек Қазавтожолға ғана емес, басқа да мекемелерге байланысты ғой. Мысалға қаншалықты олар дұрыс шешім қабылдайды, гидролог мамандар, мысалға су шаруашылық мамандары еріген қар суын каналдар мен арналарға бұрып жүретін болса, сәйкесінше жолдардың көбісі аман қалады. Енді біз барынша бүгінгі күні мынау қажетті көпірлерді жөндеуден, жаңа көпірлерді соғу, жолдарға қазір ғана айтып кеткен құбырларды орнату, техникалық тұрғыда қамтамасыз етіліп осы жұмыстарды атқара беретін боламыз. Енді тек су ғана емес, Қазавтожол қар түсетін маусымдар болады, боран түсетін маусымдар болады. Былтыр білесіздер, жылдың аяғында Ақтөбеде, батыс өңірінде қалай қар алып қанша жолдар жабылды. Сондықтан табиғи тұрғыда біз жаңағы желіне де суына да жалпы дайынбыз. Барынша осы жолдарда қозғалысты қамтамасыз етіп жатырмыз. Енді су тасқыны ғана емес, жалпы көктем келген кезде көп жол бөлінетіні белгілі. Ол да кезек күттірмейтін нәрсе ғой енді. Әрине. Қазір жалпы үлгересіздер ме сіздер? Су тасқыны болған аймақтарда да мысалы жол шайылып жатыр. Оның үстіне көктемгі жұмыстар бар. Yes. Бүгінгі күні ол көктемгі жаңағы жөндеу жұмыстары, қайта жаңарту, бұдан бөлек жолдарды күтіп ұстау бар. Жаңағы жол мен жаңағы белгілерін сызу, қоқыстарды жинау, төңіректі ол жұмыстар бізде жүргізіліп жатыр. Енді барынша енді көрсетілген жаңағы графикте бар. Әрбір жолдың өткізетін өз мерзімі бар. Мысалы биылғы жылдың аяғына дейін еліміздің кейбір учаскелерінде жол өткізіледі. Ол жерде мердігер компаниялар бар. Мысалға әрине барынша бітіріп жұмысты аяқталады. Енді жұмыс жүріп жатыр, тоқтамай.
Мысалы, күн жылуына байланысты кейбір өңірлерде де, мысалы, қазір жол салыну басталып кетті. Мысалы, Қызылорда, Жезқазған бағытында, Алматы облысында, Қарағанды облыстарында, мысалы, жолдарды салу, қайта жаңарту жұмыстары жүргізілуде. Енді қар су жауды деп қарап отырмаймыз, ол жұмыстарды жалғаса береді. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Студиямызға келіп, біраз мағлұмат бердіңіз. Бізде қонақта болған Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет. Хабарымызды жалғастырамыз.